Облыста кеше коронавирус инфекциясын жоқтырудың жаңа 20 жағдайы тіркелген, оның 12-сінің клиникалық симптомдары бар. Ал 8-і симптомсыз ауру, олардың барлығы қала мен Мәртөк, Мұғалжар, Алға аудандарынан анықталып отыр. Қазіргі таңда аурушаңдық деңгейі 0,15%-ға артқан. Үй карантине 681 адам алынып, оларға медициналық бақылау жүргізілуде. Сондықтан ақтөбеліктерге бетпердемен қоштасу әлі ерте. Тіпті бас санитар дәрігер карантин талаптары сақталмаса, шектеу шараларын күшейтетінін ескертті. Бүгінгі таңда объект облыстық эпидемиологиялық жағдай тұрақты, бірақ әрбір облыс тұрғыны барлық шектеу карантиндік шараларын сақтамайтын болса, бұл эпидахуал түбегейлі өзгеру әбден мүмкін. Сондықтан баршаңызды бетперде тағуға, қолды жиі жуып, антисептиктерді пайдалануға, әлеуметтік қашықтықты сақтауға шақырамын. Сондай-ақ Нұрсұлу Беркімбаева COVID жұқпасының оқушылар арасында анықталу жағдайы жиілегеніне алаңдаушылық білдірді. Осы аптада 3 мектеп оқушысы мен мұғалімдердің ағзасынан коронавирус анықталған. 4 оқушыда вирустың симптомды түрімен ауырған. Сыныптастары 14 күндік карантинге жатқызылған. Қаулыға сәйкес мектептен бір уақытта 3 адамнан COVID анықталатын болса, білім ордасы 2 аптаға карантинге жабылады. Өңірде әзірге мұндай жағдай болмаған. Пневмониялар бойынша соңғы тәулік ішінде 12 жағдай облыс бойынша тіркелген болатын. Барлығы қазіргі кезде пневмония бойынша 48 науқас ем қабылдап жатыр. Осы облыс стационарларында. Қалада 31 науқас, және де аудандарда 17 науқас. Аудандардың ішінде Алға ауданында 2 науқас, Қарғалыда 6 науқас, Ембіде 4, Мұғалжарда 1, Хромтауда 2, Хобдада 1, Темір ауданында 1 науқас ем қабылдап жатыр. Реанимациялық бөлімшеде 5 науқас ем қабылдап жатыр. Карантиндік стационарлар бойынша 6 адам бақылауда, оның ішінде Ақтөбе қаласы бойынша 1 адам, және де Мартук ауданы бойынша 5 адам. Өңірде карантин талабы жеңілдетілгенмен, күн санап коронавирус жұқтырып өкпесі қабынған адамдар саны азаймай отыр. Өсім қаладан бөлек Хромтау ауданында байқалады. Мұны қала сарыаймаққа енгізілгелі жексенбі күні ешбір қызмет көрсету орындары жұмыс істемейді. Ал жұмыс күндері дүкендер мен шағын маркеттер кешкі 8-ден кейін жабылады. Хромтаудағы кен орындарының бірі жаппай жұмысшылар вирус жұқтырғандықтан карантинге алынған. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.